Кешар құрметті көрермен, ұлттық арна ақпараты тікелей эфирде, студияда қымбат Досжан. Бүгінгі ақпаратымыздан маңызды деген материалдарға алдымен қысқаша шолу жасайық. 100 000 теңге өтемақы алу үшін арыс тұрғындарына банк карталары таратылып жатыр. Бұл туралы мен Гүжайзира Ғалиқызы айтып берем. Маңғыстауда түйелер жаппай қырылып жатыр. Бейне ауданының өзінде 59-ы өлген. Ал мамандар нақты себебін анықтай алмай отыр. Бұл жөнінде мен толығырақ Аягөз Оралбайқызы тарқатамын. Ауызсу үшін кезек күтеді. Бюджеттің миллиардтаған қаржысына құбыр тартылғанмен павлодардың дәл іргесіндегі ауыл халқы неге суға жарымай отыр? Мән-жайды мен Болат Аманбаев анықтадым. Азия мен Европаның түйіскен жеріндегі киелі орын. Стамбулда Әл-Фараби үйі ашылды. Ақордада Алматының әлеуметтік экономикалық ахуалы талқыланды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаевты қабылдап, қала инфрақұрылымының сапасын арттыру, қоғамдық қауіпсіздік, көлік жүйесі, медицина және білім салаларын дамыту аса маңызды екенін атап өтті. Сондай-ақ оқу жылына дайындық пен өзге де өзекті мәселелер сөз болды. Үкімет басшысы Асқар Мамин жұмыс сапарымен Ақмола облысында болды. Премьер-министр өндіріс орындарын, ауыл шаруашылығы өнімдерін шығаратын кәсіпорындарды аралады. Көкшетауда 2020 жылы Қазақстан мен Ресей өңір аралық ынтымақтастығының 17-ші форумы өтеді. Жауапты шараға шаһар дайын болу керек. Сондықтан үкімет басшысы Асқар Мамин қонақ үйлердің жұмысымен танысты. Нысандарда қызмет көрсету деңгейін жоғарылату қажет. Форум өтетін Болашақ сарайы атты нысанның құрылысы биыл басталады. Жоба құны 6,5 миллиард теңге. Кейін ол балалар мен жасөспірімдердің сарайы ретінде қолданылмақ. Сарыарқа Көкшетаудағы жаңа шағын аудан. Көпқабатты үйлер 2013 жылдан бері бой көтеруде. Осы уақытқа дейін 33 баспана, яғни 1300-ге жуық пәтер салынған. Бір мектеп пен бір бала бақша бар. Құрылыс әлі де қарқын алмақ. 2025 жылға дейін 232 көпқабатты үй тұрғызу жоспары бар. Бұл 16 000 отбасы баспаналы болады деген сөз. Премьер-министр Асқар Мамин құрылысқа жауапты қарап, жұмысты барынша үдетуді тапсырды. Июнь айында 6 айда алдық пәтерді, 3 комнаталы, 3 бөлмелі, өте жақсы квартир, 2 этажда, ішіндегі бәрі, істелінгендер бәрі жақсы, район, мынау істеген площадка, балаларға деген, бәрі өте жақсы, мынау балалардың, машинаның жүруі бәрі жақсы, өте керемет, біз ризамыз. 100 000 теңге өтемақы алу үшін арыс тұрғындарына банк карталары таратылып жатыр. Оның ішінде әзірге ақша жоқ. Өтемақы сол карталарға 12 тамыздан бастап түсе бастайды. Ал қалада құрылыс қайнап жатыр. Индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Қайырбек Өскенбаев бастаған жұмыс тобы өткен айдан бері арыста жүргені белгілі. Гүлжазира Ғалиқызы тарқатады. Бүгінде арыстағы әрбір сектордың басты кеңсесінің алды осылай ығы-жығы халық. Бәрі 100 000 теңгені беруге арналған банк картасын алуға асық. Өтемақыны алудың басты құралы болған соң жұрт тапжылмай күтуге бар. Абай Молдабековтың отбасында 5 жан бар. Бүгін олар тайлы тұяғымен қалмай 6-шы сектордың штабына келді. Үйінің 5 адамына 500 000 тигелі тұр. Едек жеңіміз жиылып, еңсеміз көтеріліп қалатын болды дейді. Өтемақы 100 000 теңгенің картасын алып, арзалап баратырмыз. Рахмет. Өкіметімізге, мынау халыққа рахмет айтам, осындай жағдайға шыдап, бұл енді Алладан келген бір шығындар болатыр, оның бәрі орындалып атыр, ешкімге қапа емеспіз, жай-жай бітіп атыр. Ырзамын. Арыстағы ағайынға бір айда 33 000 банк картасы әзірленген. Бұл тарихта болмаған жағдай дейді атқарушы билік. Айта кету керек, өтемақыны тек тіркелген тұрғындар алады. Ал сол күні қонаққа іссапарға келгендер есепке алынбайды. Кейбір үйлердің есепке кірмей қалған кішкентай тұрғындары мектептер арқылы анықталып, тіркеуге алынып жатыр. Ал сот шешімімен есеп шотына бұғау салынғандарға әкімдіктегілер басқа жол көрсетіп отыр. Одан кейін ұлттық банктің базасы бар. Ұлттық банк базасын салса, 188 адамға алатын адамдарға сот шешімі бар екен. Қандай банкіде қандай ақша болса да алысып кетсін. Ол жағы салыққа бір жағы бар, кредиттерге бір жақ бар. Біз оны қазір олар ана кісілерді шақырып айттық тұрғындарға. Сіз енді қазір шешіңіз, кім кәмелетке толған туысқандарыңыз бар, соған аударыңыз, соның шотына аударып береміз деп. Ана бір дейін басқа кетіп қалмасын деп жатырмыз.
әр тиын халыққа тиеді. Ал индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі бір айдан бері арыстан аттап шыққан жоқ. Күні-түні құрылыс басында әр сектордың жұмысын жіті қадағалап жүр. Айтуынша, осы аптада Қарағанды, Жамбыл, Ақмола облыстары өздеріне тиесілі секторлардағы жұмыстарын аяқтап қалуы мүмкін. Қалған секторлар тамыздың 20-сына дейін тәмамдауы тиіс. Бір ай бұрын осы кіші шағым аудан бір сау үй қалмап еді. Бүгін енді көз толатындай толық жөндеу жұмыстары жасалды деп санауы болады. Қазір осы тақауда ғана бастаған үйлер осы бір 10-15 күн ішінде толықтай бітеді деп санаймын. Мына халық айтарым, Арыстың тұрғындарына көп шыдадыңыздар ғой, енді кішісіне шыдаңыздар. Осы жерден түгел жұмысты бітпей ешкім ешқайда кетпейді, сол себептен түгел жұмыстарымызды бітіріп береміз. Бүгінде жарылыстан зақым келген 6636 жеке үйдің, 68 көп пәтерлі үйдің 90% жөнделді. Үй иелерінің табылмауынан және кейбірінің келіспеуінің кесірінен 121 үйді жөндеу кейінге қалдырылған. Ал жаңадан салынып жатқан 421 үйдің құрылысы қыркүйекке дейін бітеді. Түркістан облысынан Гүлжазира Ғалиқызы, Қуан Шабуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Маңғыстау облысында белгісіз індеттен түйелер жаппай қырылып жатыр. Жергілікті тұрғындардың есебі бойынша өңірде соңғы 2 айда 100-ден астам ойсыл қара тұқымы арам өлген. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі болса, бұл ақпаратты жоққа шығарып, шығын көлемі небары 8 түйе екенін алға тартады. Қазір сараптама жұмыстары жүріп жатыр. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Аягөз Оралбайқызын тыңдайық. Бұғабай ақсақал Бейне ауданындағы Сыңғырлау ауылында тұрады. Мамандығы мал дәрігері, зейнеткер, ауырмай сырқамай өлген түйесін мамандармен бірге тексерген, бірақ түйе өлімінің себебін анықтай алмайды ал. Кешке дейін сау тұрған түйе таңертең өліп қойған екен. Аудандағы мал дәрігерлік мекемеге хабарлағанмын, ол жерге тексеріп қарады, сойып қарады. Жалпы жұқпалы аурудың белгісі білінбейді сияқты, меніңше менің көп жыл стажым бар. Шөптен болып тұрған сияқты болып сезіледі маған. Ауылдықтардың айтуынша, түйелердің іші кеуіп жатқан жерінен тұрмай қалады. Мал дәрігерлерінен күдер үзген тұрғындар кешікпей түйелерін өздері емдеуге көшкен. Дәрігерлік өзімізше көмегімізді көрсеттік. Ең бірінші 5 литрден 10 литрдей марганцов қосылған су ішті екеуін. Бұдан кейін түйені жығып ұстап тұрып, екі қолан аузына құйдық. Сөйтіп барып, кішкене өзіне келгендей болып, кәдімгі шөгіп жатты. Мамандар өлген малдан бірқатар сынам алған. Тексерулер облыстық және республикалық деңгейде жүргізілді. Нәтижесінде шөптің құрамынан ауыр тұз металдар анықталды. Боранқал ауылдық елді мекенінде шыннан де 100 түйе емес, 8 бас түйе өлгені белгілі болды. Сол жердегі шөптен, судан сынамалар алынып, Маңғыстау облыстық лабораториясында тексерілген. Тексерілу нәтижесі бойынша сол шөпте алкалоидтардың құрамы табылған. Малдың өлуі себебі содан ба деп ойлаймыз. Министрліктің мәліметінше облыста тек 8 түйе өлген, бірақ тұрғындар Бейне ауданындағы 9 ауылда 59 ойсыл қара тұқымының шығын болғанын айтады. Ал шөптен уланудың алдын алу үшін мамандар маңғыстаулықтарға малдың жайылымын ауыстыруға кеңес берді. Сондай ақ жұқпалы ауру анықталмағандықтан өтемақы төленбейтінін алға тартты. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Фархат Шатқам, Қазақстан ұлттық арнасы. Атырау облысында да 20-ға жуық түйе белгісіз індеттен өлген. Ойсылғара төлінің өлуі алғашында Ақкейіс Тоғай ауылында тіркеліпті. Су мен шөптен алынған сынамадан ауытқу анықталмаған, алайда малды сойып тексергенде түйенің көмекейінен көп мөлшерде құрт шығыпты. Бұл жәндік шыбын шіркейдің шөпке салған жұмыртқасынан пайда болады екен. Қазір түйеден алынған құрт зертханаға жіберілді. Шаруаларға өтемақы төлеу мәселесі тексеру жұмыстары толық аяқталғаннан кейін белгілі болмақ. Бүгінде өңірде 8000-ға жуық түйе бар. Ветеринарлардың пайымдауы бойынша, бұл күйіс қайыратын жануарлардың цефалофеноз деген ауруы деген қорытындыға келдік. Тиісінше, сәйкесінше сау түйелерге паразиттерге қарсы дәрі дәрмекпен өңделіп күні бүгінде жұмыс жасалып жатыр. Күні бүгінде түйе малдарының арасында шығын тоқтады. Павлодардың дәл іргесіндегі Ленин кенті тұрғындары ауыз суға зәру.
Бір айта кетерлігі, 2016 жылы республикалық бюджеттен 2 миллиард теңге қаржы бөлініп, ауылға орталықтандырылған су құбыры тартылған. Ол өткен жылдың маусым айында пайдалануға берілді. Бірақ суға қарық болған ешкім жоқ. Осы аймақтағы меншікті тілшіміз Болат Аманбаевтың зерттеуі. Ауыл тұрғындары су үшін осылай кезекке тұрады, өтпеске амал жоқ. Бір кездері кентте 5-1 модульді су тазалағыш қондырғы болды. Екеуі жабылды. Қалғандарында адамдар күндізіне кезек күтеді. Ауылда 10 мыңнан аса адам тұрады. Мына КБМ-мен күн көріп отырмыз. Екі шүрет барып отырмыз. Шелекпен тасимыз. Енді күн көріс керек. Өткен жылы ғана ауылға 60 шақырым құбыр тартылып, орталықтандырылған су жүйесіне қосылды. Модульді су тазалағыш қондырғылардың алынып жатқаны содан. Бірақ жеке қаржысын төлеп, құбырдан үйге дейін кіргізіп алған тұрғындардың өзі суды сағаттап күтеді. Не қараңыз, су тамшылап ағады. Біз Ермаков көшесінде тұрамыз, бізге әрең су жетеді. Үш баланы алғанмын, мен осы суды істету үшін 120 мыңнан аса ақша төледім. Ондай су керек не бізге? Мен одан да су солай тасу ішедім. Ал түнгі уақытта су мүлдем болмайды. Тұрғындар антан. Сағат 10-нан кейін өшіріп қалады. Су мүлдем болмай қалады. Сосын әлгі бұрынғы замандағы сияқты нетіп су жоқ кездегі. Ыдыс аяқ бәрін толтырып нетіп запас бәрін дайындап қоямыз. Суды бере алмаса, жұмысын істей алмаса, оның бюджетінің ақшасын не қылып шашады оның бәрін. Бір жыл бойы әкімшілік табалдырығын тоздырған тұрғындар осы мәселеге қатысты белсенді топ құрды. Неліктен судың келмей тұрғанын өздерінше зерттеп жатыр. Графикпен жібереді, 1-2 сағат. Сосын крандарды жабады, ана айнакөлге жібереді, айнакөлдікін жапса бізге жібереді. Бір жыл болып қалды жоқ. Яғни жобадағыдан тыс Айнакөл, Сынтас ауылдары кенттегі құбыр жүйесіне қосылған. Қысымның төмен болуы содан. Тағы бір айта кетері, кенттегі 2400-ге жуық үйдің жартысы ғана орталықтандырылған су жүйесіне қосылды. Тұрғындар суды тегін алып жатыр, себебі орталық құбыр әзірге балансқа тапсырылған жоқ. Құрылыс бөлімінен қаланың коммуналдық шаруашылығы қабылдап алған соң есептегіштер орнатылып, тариф белгіленеді. Содан кейін тұрғындармен келісім шарт жасалады. Сол кезде су тоқтаусыз беріледі деп ойлаймыз. Бұл да күмәнді. Мәселен, 2 жыл бұрын ғана салынған Ертіс ауданының 17 елді мекенін ауыз сумен қамтамасыз етуі тиіс беловод топтық су құбыры қазір тоқтап тұр. Бұрынғы сумен қамту кәсіпорны қайта іске қосылып, халық ауыз суды содан алады. Себебі жаңадан салынған орталықтандырылған су жүйесінің тарифі өте қымбат. Ауыз судың әр текше метрі 381 теңге. Бұл облыс орталығындағы тарифтен 10 есеге көп. Әрине, ондай қымбат суды тұтынудан ауыл халқы бас тартты. Бұндай жағдай Ленин кентінде де орын алуы әбден мүмкін. Сондықтан мәселенің оң шешілуі алдымен тариф көлеміне байланысты болмақ. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, павлодардан. Солтүстік Қазақстан облысындағы кейбір мектептер жаңа оқу жылына дайын емес. Көбінің есік терезесі ашық тесік күйі жатыр. Жалпы биыл өңірдегі оқу орындарын жөндеуге бюджеттен 5 миллиард теңге қаржы бөлінген, бірақ жұмыстың кеш басталуына байланысты кейбір білім нысандары 1 қыркүйекке дейін үлгермеуі мүмкін. Қожаберген Жырау атындағы нөмір 6 қазақ орта мектебі Петропавлдағы ең көне ғимараттардың бірінде орналасқан. Бұл нысан өткен ғасырдың 37-ші жылы салынған. Бұл мектепті жөндеуге бюджеттен 130 миллион теңгеден астам қаражат бөлініпті, бірақ оқу жылының басталуына 20 күндей уақыт қалса да жұмыстың әлі бітетін түрі көрінбейді. Мектептің ішкі әрлеу жұмыстарына 90 миллион теңге жұмсалмақ, бірақ 80 жыл бұрын салынған ғимараттың тоз-тозы шығып, құрылысшылар ескіні жамап естері шығуда. Қиындық бұл көп, әрине бұл енді мысалы сәксізді не шіреген. Төбесінде шіреген су ағып жатыр, төбенің бәрінде су ағып, сол төбенің сметасы жоқ, сол төбенің сметасын істеп жатырмыз, су ақпайтындай қылып қайта 1-2 жылға дейін. Осының артынан өздері ауыстырар енді. Лидия Куфелдің немересі 8-ші мектепте оқиды. Күнде қастан өтім, жөндеу жұмыстары ұзаққа созылып кетті. Білім күніне дейін үлгерсе екен деген уайымы да жоқ емес. Осталось до школы 20-25 дней. Аз ғана уақыт қалды, мына түрлермен үлгермейтін сияқты. Ертең тақалған кезде асыға бастайды. Ал асығыс үсігі үстелген нәрседе сапа болушы ма еді? Сондықтан ертең балалар қыста суық кабинеттерде жаурап отырмаса екен деп алаңдаймын. Жалпы биыл облыстағы мектептерді жөндеуге республикалық бюджеттен 5 миллиард теңге бөлінді. Оның 850 миллион теңгеден астамы қаладағы білім мекемелеріне жұмсалмақ.
күрделі жөндеудің 60% аяқталған, соның ішінде 12 мекемеде мерзімнен бұрын аяқталып жатыр. Қазіргі 10 мекемеде күрделі жөндеулер жалғастырылып жатыр. Енді ойлаймыз, жаңа оқу жылының қарсаңында барлық күрделі жөндеулер өткізіліп аяқталады деп ойлаймыз. Жергілікті атқамінерлердің айтуынша мердігерлер келісім бойынша 31 тамызға дейін аяқтауы тиіс. Үлгермеген компанияларды заң аясында жауап қатарту сол кезде ғана мүмкін болады. Ал әзірге жұмыстың сапалы орындалуын ғана қадағалауда. Солтүстік Қазақстаннан Сағында Сәбитұл, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы. Магистратураға түсу процесін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен қоғам белсенділері жіті бақылайтын болады. Бұрын магистратураға университеттегі тестілеу арқылы түссе, биыл бірінші рет бұл жұмысты ұлттық тестілеу орталығы ұйымдастырады. Сонда аяқ талапкердің ағылшын тілін меңгергендігін анықтайтын сынақ IELTS тілдік стандартының деңгейімен теңестірілді. Аталған жаңашылдықтар магистратураға түсуді барынша әділге түге бағытталған. Енді бұл талаптардың қатан қадағалануының мемлекеттік органдардан бөлек қоғам белсенділері де бақылайтын болады. Бүгін арнайы топ науқан алдында дайындығын пысықтады. Мы не государственная организация. Біз мемлекеттік мекеме емеспіз. Бұл қоғамдық жұмыс. Дегенмен тіркелген заң бұзушылықтар жайлы мәлімдеме жасайтын боламыз. Министрлік пен агенттік бұл жұмыста бірге істеуге мүдделі. Себебі мақсатымыз ортақ. Хабарымызды шетел жаңалығымен жалғастырайық. Ақшта бір тәулікте үш рет атыс болды. Сенбі күні Техас штатының Эль-Пасо қаласында 21 жастағы ер адам сауда үйінде оқ атып, 20 кісіні мерт қылды. Тағы 26-сы жараланған. Күдікті қазір қамауға алынды. Полицияның болжамынша ол мұндай әрекетке нәсілшілдік пиғылымен барған. Дәл сол күні Огайо штатының Дейтон қаласында бейбіт тұрғындарға тағы бір шабуыл жасалды. Соның салдарынан 9 адам қаза тауып, 27-сі жараланды. 24 жастағы күдікті полициямен қақтығыста мерт болған. Дегенмен бұл шабуылдың себептері әзірге белгісіз, ал Иллинойс штатының Чикаго қаласында болған 3-ші атыстан кемінде 7 адам жараланған. Оқиға жергілікті саябақтың балалар алаңында болған. Қазір полиция ізін суытып үлгірген күдіктіні іздестіріп жатыр. Ел билігі бұл оқиғаларды теракт деп бағалап, соттан қолға түскен күдікті үшін өлім жазасын сұрайтынын айтты. Қайғылы жағдайға байланысты ағы басшысы Дональд Трамп алдағы 3 күн қаралы деп жариялап, мемлекеттік туды төмен түсіруді тапсырды. Сібір мен қиыр шығыстағы орман өртінен жанып кеткен алқап 3 миллион гектардан асты. Бұл Бельгияның аумағынан да көп. Оны сөндіру үшін 10 мың адам, 3 мың техника, 70 ұшақ пен тікұшақ жұмылдырылған. Әскери авиация бір тәулік ішінде әуеден 900 тонна су шашып, тілсіз жаумен тынымсыз күресуде. Ресей төтенше жағдай министрлігінің хабарлауынша табиғи апаттың негізгі себебі отты абайсыз тұтату. Өйткені тексеру нәтижесінде өрт ошақтарының көбі жолдардың маңайынан анықталған. Өрттің қою түтіні көршілес мемлекеттерді қойып, Аляска мен Канаданың батыс жағалауына да жеткен. Адамдар тыныстарылып, дем алу мүмкін емес деп шағымдануда. Сондықтан мамандар бұл жағдайды экологиялық апат деп отыр. Ал сарапшылардың айтуынша, тайганы қалпына келтіруге ғасырдан астам уақыт керек. Гонконг полициясы демонстранттарды тарату үшін көзді жасаурататын газ қаруын қолданды. Сонымен қатар 80-нен астам адам тұтқындалған. Мұнда маусымның 9-нан бері миллиондаған адам қылмысты деп танылған азаматтарды материктік Қытайға экстрадициялау туралы заңға наразылық білдірді. Қазір демонстранттар жергілікті үкіметке қарсы ұрандар көтеріп жатыр. Ал екі апта бойы үнсіз отырған Гонконг лидері Кэрри Лим отставкаға кететінін айтты. Компаниялар мен мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері жаппай ерулге шыққандықтан 230 әуе рейсі кейінге қалдырылған. Гонконг әуежайы жылына 70 миллиондай жолаушы қабылдайтындықтан аймақтың хабы саналады. Шерулер салдары арнайы әкімшілік ауданға баратын туристер саны азайып, отельдер босап жатыр. Саяси тұрақсыздық онсыз да өсімі баяулаған экономиканы тіпті де әлсіретіп жіберуі мүмкін.
Түркияның Стамбул қаласында Әл-Фараби үйі ашылды. Бұл адамзат үшін маңызды жаңалық, өйткені Аристотельден кейінгі екінші ұстаз атанған Әл-Фарабиді жер шарының ғалымдары жаратылыстану және қоғамдық ғылымдарды қатар меңгерген қайталанбас дара тұлға деп санайды. Сондықтан оның еңбектері әлем жұрты үшін әлі де сыр ашылмаған құнды дүние. Тіршіліктің тамырын тап басқан ғалымның еңбектерін ұлықтауға бағытталған бұл кешеннің маңызы қандай? Шарапатты шараға қатысып келген тілшіміз Нұрлан Асқарұлы әңгімелейді. Әл-Фараби үйінің ашылу салтанатына әлемнің әр қиырында қандастарымыз келді. Сондай-ақ Түркияның белді саясаткерлері, қоғам қайраткерлері мен дипломаттар қатысты. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асқан жобаны Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті Стамбул қалалық әкімдігімен бірлесе отырып жүзеге асырған. Істі ілгерілетуге түркі кеңесі, Түрксой және Түркиядағы Қазақстан Республикасының елшілігі қолдау көрсеткен. Стамбулда Фараби үйінің ашылуы біздің қазақ халқының ғана емес, бүкіл түркі дүниесінің үлкен бір тарихында орын алатын оқиға. Өйткені Фарабиді біз әлемге таныстыру арқылы өзіміздің ұлтымызды жалпы түркі әлемін, оның руханиятын әлемге таныстырамыз. Әл-Фараби үйінің төргі бөлмесіндегі бұл композиция ұстаз бен шәкірт деп аталады. Жалпы қазір адамның бейнесін балауыздан жасау мүсін өнеріндегі соңғы жетістік. Себебі қарасаңыз міне адамның қолы секілді. Сондықтан бұл жерге келген адам Әл-Фарабидің тірі бейнесін көргендей күйге түседі. Фараби сәдеже түрк дүниесі үшін де аслы. Әл-Фараби тек шығыс әлемі ғана емес, батыс елдер үшін де айтулы тұлға. Ол берісі түркі дүниесі, арысы барша адамзатқа ортақ мақтаныш. Ғұламаның мұрасын зерттеу, насихаттау, оларды болашақ ұрпаққа жеткізу біздің борышымыз. Әл-Фараби деген йұртта ашылды. Бұл бүтін түркі халқы үшін бик зор шығыш. Біз өзіміздің ғылым кішілерін біліп тұрға тиеш, һәм құрмет етіп тұрға тиеш. Түркі әлемі этнографиялық мұражайы кешенінде бой көтерген орталық Азия мен Еуропаның түйіскен жерінде орналасқан Стамбулға табан тіреген азаматтар үшін киелі орынға айналмақ. Себебі ғұламаның мұрасы өмір сүрудің барлық бағыттарын қамтиды. Ал оның ғылыми еңбектерін зерделеген кез келген адам тіршіліктегі өзіне тиесілі еншісін оңай табады. Сондықтан екінші ұстаздың үйіне келген жандар оның мол мұрасына қанығып, ғұламаның еңбектерін қайдан табуға болатыны туралы жан-жақты ақпарат алады. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Әлібекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Стамбулдан. Бірге таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында Шығыс Қазақстан облысында сенбіліктер өткізіліп келеді. Қоршаған ортаны тазартқанда, басқасын былай қойғанда, су жағасынан 800 тоннаға жуық күл қоқыс жиналған. Болашақ ұрпаққа таза табиғат әлемін қалдырамыз десек, әргім өз ісіне салғырт қарамасын дейді республикалық акцияға қатысушылар. 27 маусымда басталған акция әр сенбі сайын челлендж ретінде аймаққа қарасты аудандар мен ауылдарда өткізіліп келеді. Тазалық өзімізден басталады ұранымен азаматтар белсенділік танытып, қаладағы өзен жағасы мен демалыс орындарында жұмыс жүргізуде. Бүгін сол 35-40 мыңдай адам қатысу керек облыс бойынша. Бүкіл аудандарымыз қатысып жатыр. Сондай жұмыстар істелініп жатыр. Енді бұл үні мына келешек ұрпағымызға таза табиғатымызды қалдырайық. 800 тоннадай қоқыс осындай судың жағадарынан. Екі челлендж қоршаған ортаға бейжай қарамауға шақырады. Сенбілікке мемлекеттік органдар, мекемелер мен үкіметтік емес ұйымдар қатысты. Аталған шара өскелең ұрпақты тазалыққа тәртіп үйретеді. Акцияға жастар қауымы да тартылды. Басты мақсат тұрғындарды тазалыққа шақыру. Себебі өзен жағасында демалатын азаматтардың басым бөлігі айналасын шашып қоқысқа толтырып кетеді. Екінші мәрте акцияға қатысып тұрмын. Алайда қала тұрғындарының белсенділігі байқала қоймады. Сондықтан барлықтарыңызды тазалық күнге жұмысқа шақырамын. Қаланы көркейтуге бағытталған акция 42 айының соңына дейін созылады. Шығыс Қазақстаннан Қуан Шамантайұлы, Александр Каримов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Осы айтылған бірге таза Қазақстан акциясы аясында республика бойынша үш аптада 20 мың тонна қоқыс жиналды. Экологиялық бастаманы қолдаушылар көп. Олардың қатарында үкімет басшысы Асқар Мамин мен министрлер де бар. Сондай-ақ оқушылар мен белсенді азаматтарда елді мекендер мен қала маңайын тазалау жұмыстарына өз еркімен қатысып жатыр. Мыңдаған адамдарды біріктірген игі шара жөнінде толығырақ Фариза Мұсағызы.
Наукан идеясының авторы – экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзым Мырзағалиев. Маңыздысы – бұл акцияға адамдардың өз еркімен қатысуы. Үш аптада 300 мыңға жуық кісіні жұмылдырған шара халықта экологиялық мәдениеттің қалыптасып жатқанының белгісі болса керек. 21 күн ішінде ел бойынша 20 мың тоннадан астам қоқыс жиналған. Әсіресе Қызылорда, Қарағанды, Ақтөбе аймақтары көп ластанған. Ал Елорда маңын тазартуға ат салысқандардың арасында министр Сапархан Омаров бастаған ауыл шаруашылығы министрлігінің 300-дей қызметкері бар. Өте жақсы керек акция. Осыған біз оны өзіміздің жастарымызды үйретуіміз керек. Ең бірінші үйрететін нәрсе бұл жинаған жерде таза болмайды, бұлғанмаған жерде таза болады. Сондықтан біз енді мынау кішкене өзіміз былай тәрбиеге келтіруіміз керек, балашағаны үйретуіміз керек. Ал Елорда әкімі Алтай Көлгінов бастаған топ болса, Майбалық көлінің жағалауында қоршаған ортаға жанашырлық танытты. Жалпы сенбілікке 1000-нан астам елордалық шықты. Біз ойлағанбыз, бұл бір рет өткізіп, бір шара болатын шығар деп ойлағанбыз. Дегенмен міне үш апта болды, төртінші, бесінші. Қазірдің өзінде министрлікке әртүрлі компаниялар звондап жатыр, түрлі-түрлі ұлттық компаниялар, жеке бизнес өкілдері звондап жатыр. Яғни бұл науқанға қатысушылардың саны көптеп асып жатыр. Яғни бұның өзі бұл жобаның біркелкі еместілігін, бұл жобаның жалғасын табатындығын көріп отырмыз. Еліміздегі экологиялық жағдайды жақсартуға мүмкіндік берген акция 27 маусымда басталған еді. Экологиялық челлендж апта сайын 42 айының соңына дейін өткізілмек. Науқан аясында жиналған қоқыстар арнай жәшіктерге сұрыпталды. Ал қайта өңдеуге жарайтындары мақсатына сай жұмсалады. Фариза Мұсақызы, Жандос Манашев, Жасұлан Жақсай, Ұлттық арна. Қызылорда облыстық олимпиадалар және қосымша білім беру орталығында Арыс қаласынан келген 150 бала демалып жатыр. Мұнда тынығушылар әр күнін қызықты әрі тиімді өткізуде. Күн сайын медициналық тексеруден өтет, әлеуметтік педагогтар психологиялық қолдау көрсетеді. Қаратаудың қойнауында орналасқан демалыс орны тамылжыған табиғатымен ерекшеленеді. Сылдырап аққан бұлақ, жасыл құрақ, саф ауа әдемі әсерге бөлейді. Күн сайын әртүрлі шара, ән, би, көңілді көріністер, ойындар, балалар мәз-мейрам. Табиғаты, суы өте қатты ұнады. Табиғаты да керемет. Бұяқта бізді жақсы қарсы алды. Мен Қызылордаға бірінші мәрте келіп тұрмын. Осы лагердің адамдары бізді өте керемет қарсы алды. Маған алдағы уақыттарда күндер өте керемет болады деп ойлаймын. Мұнда робототехника, шахмат, теннис, бейнелеу өнері секілді 6 үйірме жұмыс істейді. Балғындардың уақытын тиімді өткізу үшін көшпелі театр келіп қойылым қояды. Бұл жерде тек тынығу ғана емес, сонымен қатар балалар мына біздің өзіміздің ауданның жаңағы мына Қаратаудың бөктеріне барып демалатын болады. Сонымен қатар да экскурсиялар болады, басқа да мына тарихи жерлерге апарамыз, сығанақ, сауран жерлерге барып танысатын болады. Облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов та арыстық балалармен кездесті. Олардың жақсы демалу үшін барлық жағдай жасалады. Жақсылап тынығып алыңдар, демалыңдар. Бір айдан кейін оқу басталады, жақсылап тұрып танығып оқуға кірісесіңдер сосын. Жақсы ма? Балаларға мазмұнды кештер ғана ұйымдастырылып қоймай, сый-сияпат та көрсетіліп жатыр. Сыр бойындағы 20 күн арыстан келген жеткіншектердің есінде ұзақ уақыт сақталары анық. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгінгі ақпаратымызды зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Енді ертеңгі күн райы мәліметімен Арай Кенжина таныстырады. Аман-есен жүздесейік.